Бүгінде шетелге баратын қазақтар күн сайын көбеюде. Бірі жат елге саяхаттап демалу үшін барса, енді бірі жырақта жұмыс істеп нәпақасын табуда. Құрлық асып құлпынай теріп, шетел асып жұмыс істейтіндер кім? Жат елде мүмкіндік іздеген азаматтар жайында толығырақ жырақта бағдарламасында. Өзі 45 келі, көлігі 45 тонна. Я, бүгінгі кейіпкеріміз Америкада трак жүргізетін ару. 45 штатта болған Сымбат Кәрімбек 27 жаста. Ол Алматы облысы Ембекші Қазақ ауданы Түрген ауылының тумасы. Қазіргі таңда Пенсильвания штатының Филадельфия қаласында тұрады. Ақшқа қоныс аударып, жүк көлігін жүргізіп, нәпақасын тауып жүргеніне 6 жылдан асқан. Құрметті көрермен, жырақта бағдарламасының кезекті санында біз сынып Пенсильвания штаты Филадельфия қаласымен тікелей байланысқа шықтық. Бүгінгі кейіпкеріміз Филадельфия қаласында жұмыс істейтін Сымбат Кәрімбекова. Сәлеметсіз бе, Сымбат? Көңіл күйіңіз қалай? Алмас бажан, жақсы, шүкір. Америкаға қашан қалай келдіңіз? Ең алғаш рет 2018 жылдың жазында келгем, 3-4 айда болдым. Америкада содан кейін елге қайтып, оқуымды аяқтап, әрі қарай 2019 жаз айларынан бері шықтым. Қазақстанға барып келіп тұрам. Жалпы негізі Америкада уже жұмыс істеп қана қоймаймын, осы жерде тұрамын. Кәдімгідей осы жақтың азаматымын деп айтуға ертерек, бірақ жалпы осы жаққа тұрамын. Сол алғаш барған кезіңізде 2-3 айға бардым дедіңіз, қателеспесем. 2-3 айға барған кезде қандай бір программамен бардыңыз ба жұмыс істеуге, әлде қандай себеппен бардыңыз? Менде шынымды айтсам, басында турист ретінде келдім, жай Америкада көру. Енді білмеймін, менің кішкентай кезімдегі арманым шетел жұмысқа оқыған. Менде Америкаға бір жеңіл болды болып, сондықтан Америкаға 2-3 ай келіп жұмыс істедім. Басында әрине ұнаған жоқ Қазақстаннан кейін. Бірақ та кәдімгідей 3 ай жүрген уақытымда уже 2,5 мың ба, 12 мың доллар төлеп жаттым. Сосын қайттым елге. Сосын университетті бітірдім. Жұмысқа тұрған кезде әдейі жұмыстың бағаларын қараймын ғой, 80 мың, 100 мың. Вау, мынандай жұмыс істей аламын ба, істей алмаймын ба деп ойладым. Что үйреніп қалдым ғой Америкадағы нені, 3 айда уже қандай табысым, 2-2,5 айда сондықтан әрі қарай университетті бітіре салам, мен шештім, мен Америкада тұрамын. Только енді жұмыс істеймін деп ойлаған жоқпын, ол жаққа барып алып ауыр жұмыс істеймін деген болған жоқ. Университетті бітірген кезде бүкіл әлем сені құшағын жайып қарсы алады, тура мен те сол сияқты NASA, SpaceX кәдімгі үлкен компаниялар бәрі жетеді меня деп, как будто сол жерге мен ғана жетпей тұрғандай бір арман болады. Енді жаспын, 21 жастамын ғой, жетіп келген болатынмын. Сол соның арты жағы әрі қарай ковид болды, анау болды, мынау болды, сөйтіп қалып қалып қояды. Мида ешқандай ол кезде граница болмаған, рамка болмаған. Америкаға арман қуып келдіңіз. Енді алғаш келген кезде қандай қиындықтарға тап болдыңыз? Ең бірінші келген кезде ол менде, шынында сен, ол менің бірінші шетел болды. Америка деген 16 шетелге шығып көрдім. Ең бірінші шықтым, мен 21 жаста келдім. Мен ешкім болған жоқ. Таныстарымнан ешкім болған жоқ, жалғыз. Менімен бірге келген адамдармен бірге өзіміз жүріп, анау нәрселерді сүріп кеттік. Сол кезде ең қиын нәрселердің бірі қатты бір қиналдым деп те айта алмаймын. Просто бастапқыда менің Америкада өмір былайға қарағанда жеңілірек болды көп нәрсеге қарағанда. Себебі келесі апта тура сол келген күні менде контактіме жұмыс таптым. Менде қиын болатын еді американский ресторандарда жұмыс істегенде, ал менде американский өзіміздің Фарида деген қазақ медицинасы Манхэттенде ресторан бар, сол ресторанда жұмыс істедім. Сондықтан менде бір ағылшыннан қатты қиын болып келген жоқ. Ал сделалым өмірге ағылшында керек болды. Мен бастапқыда түсінбейтінмін. Анақтан кәдімге бір өрілін бірікпен деп әзіп келесің ғой, анақтан кәдімгі ағылшын күшті деп ойлайсың ғой. Вообще түсінбеймін, бүкіл нәрсеге ес кейбірлеп. Осы ес емес, короче, сұраққа жауап берсе деп білмеймін. Сол кезде бәрі менде әйтеуір сондай ес болып басында қиналған жоқпын. Себебі орысша сөйлейтін ортаға сразу түстім. Бүкіл
даже адвокатым орыстар болды, мұғалім орыстар болды, барлық нәрсе орыстар болды. Да бір қатты бір қиыншылық көрдім, дейбір болған жоқ. Енді жаңа жігер болғандықтан, жаңа мысалға біздегі дейін анауына нәрсе документация болсын, көп нәрсе әлімгідей түсініксіз болды, осы құда болды. Сосын жалпы локация, бұл жерде барлығы трейндерді түсіну, системасын түсіну. Қатты қиын деп айта алмаймын, сол жақтары кішкене уақыт керек болды түсінуіме жалпы. Жалпы негізі 21 жаста келдім деп қалдыңыз Америкаға, сол сәтте ата-анаңыз қарсы болған жоқ па? Иә, болды. Ең басында мен Америкаға келем деген кезде менің отбасымның ойлаған мен зерттім, мен өзім армандаған жақсы көретін. Менде анандай дәу компания болды, мен пике, мен система үйреніп қалған ғой жоғандай нәрсе. Мен Америка кетем деген кезде олар ия кетер деп айтып алған. Олар енді серьезно қабылдап тұрған жоқ қатты. Мен айтады, содан кейін мен Америка кетер кезде басында білмеймін, виза алуға қиын екенін білмеймін. Билетке ақша алсам болды деп ойлап жүрмін ғой, басында сөйтіп дайындалып жатырмын. Дәрісімізде бизнес бар ғой, бизнес бар, не болып бизнес керек па, не деп андай. Содан кейін барып ақырындап түсіндім, что виза оңай емес деген. Сосын компанияларға жазып кәдімгідей сөйлесіп компаниядан. Сол кезде уже мамандарға айтқам, ерте кетемін деп, я кете бер деген, сосын кете бер деп сөйтіп уже виза алып бардым, уже кетемін деген кезде ойбай деп кәдімгідей алғанбай не деп шоке болып қалды мамандарда да. Бірақ та мен үйде мынандай бір қағида бар, кішкентай кезімнен бастап әркім өз өміріне өз жауапты, өзі шешім қабылдайды деген сияқты. Менің мамамның кішкентай давлениесі бар, 2-3 күн кәдімгідей давлениесі көтеріп түсті. Мен бірақ қандай болатынын білдім, мен сразу визаға апроб келген, баш виза одобрят деген кезде мен білдім, уже 2 күннен кейін уже визамды алатынын, картамды, паспортымды алатынын, сондықтан сразу 3 күннен кейін уже билет берілетінде сөйтіп сразу мамамдар енді кәдімгі басында давлениесі көтеріліп ауырып ойбай мүмкін кетпей ақ қоясың, я говорю все, я решила, кетемін короче болды. И сөйтіп в итоге алдым, ұшып кеттім. Басында я көп екі үш айға дейін деп өзі бір екі білмеймін, басындағы 2-3 апта кәдімгі мамама кәдімгі ұсыссыңдер, бәрі нормаль болды. Мен бабам кішкене салқын қалымды да, бәр нәрсе салқын қалымды. Сенің арманың біздің қорқынышымызбен жоғары деген қарады да, сосын уже жүріп кетті. Қазір иә телефон бар, кстати. Мамандық бойынша негізі Қазақстанда жақсы жұмыстар табылды ма сол кезде? Шын айтсам, бір жұмысты айтқан кезде бізге айтты, бір вакансия шығып тұр, соған резюме тапсырыңдар, өткізіңдер деп қарады. Мен сосын ақша сұрадым, қанша төлейді деп. Кетемін деді. Сөйтсем ғой, жұмыс істеймін. Мен үшін де айтсам, андай білмеймін, андай перспективасын қарап көрейін деп ойладым. Мен қанша андай қанша төлейді екен қазір, сол нәрсе маған қатысы болды, қанша төлейді екен, бүкіл компанияларды көремін қанша. Шынымды айтсам, бастапқы маған ұнаған, енді бізді университет бітіре салып мықты компания алмайды, мен опытымда жоқ, ондай мықты компанияны бітетін. Ал мен шынымды айтсам, практикада жүрген кезінде бір неше түрлі нәрселерді көрдім да, что жай бүйтіп отыра беріп, кәдімгідей азынан кешке шай ішіп отыра беруге болатын. Сосын мен білмеймін, өзімді сол кезде мықты инженермін деп бағалады байқа. Мен жаңалық ашатын адаммын, мен бүйтіп азынан кешке шай ішіп отыра бере алмаған, 80 мың теңге зарплата алып деп өзім білмеймін. Енді мен Қазақстан бар жері сондай деп айтудан аулақпын. Мен көрген 2-3 жерде сондай болды. Определенный бір адамдар жұмыс істеп жатыр, басынан көбісі сөйтіп нетіп отырды да, кәдімгідей онда бір рет шай ішеді, 12-де бір рет, 4-те шай ішеді дегенше. И мен соларды көрдім да, и одно и то же работа. Көбісінде бір жұмысты қатып істей береді екен да. Там лабораторияларда енді көрген жоқпын ғой мен күнделікті өмірде көргендіктен. Күнделікті жұмыста мен ойладым, это мне скучно деп. Мен айналатына бір кірпішіп бір жерге барғым келді. Америкаға барған адам бірден байып кетеді, аспаннан ақша түседі деген қате пікір. Америкадағы тұрмыс пен табыс деңгейіне үйреніп қалған Сымбат Кәрімбектің өзі тұраққа дейін бір емес бірнеше жұмыс істегенін жасырмайды. Шетелде тек нақты мақсаты барлар ғана ұзақ тұрақтай алатынын айтады. Жалпы америкалықтардың нелегал деп айтамыз ғой, заңсыз жүрген азаматтарға деген көзқарасы қандай? Америка иммигранттарының, ол бізде Қазақстанда түрің не договорын, сен паспортыңды көрсе деп сразу алып кететінше, әлі күні нәрсе жоқ, саған
ешкім ештеңсем, ештеңе білдірмесең, саған деп ешкім ештеңе біле алмайды. Себебі сіз саған ешкім деп соқтасып, документіңді көрсете алмайды. Чтоб саған документті көрсете үшін, сен полицейскерлердің өзін кімге айтасың, неге қандай, қандай негізде мен сұрағасың документті, неге сұрағасың деп. Ол түсіндіру керек, қандай ордер ма сондайлар болу керек, сосын барып, қандай несетек, біздік сияқты өтпір, сен түрі нелегал қалғасын, бір бергіш бер деген жоқ оны өмірсе. Жалпы белгілі бір халыққа келетін болса, қазақ, орыс, немесе бір Джамейка, там Африка деп бөліну деген нәрсе жоқ. Оны нәрсе қабетей. Енді қатты бөліну деген жоқ болған мен енді ақтар өздерін биік саны деген нәрсе бар. Аралар өздерін жарба деп көру деген нәрсе бар. Афроамериканистер деген бәлінші. Ал жалпы былай дінге бөліну болсын, ұлтқа бөліну, легально, нелегально деген нәрселер жоқ. Ал енді 6 жылдың ішінде Қазақстанға қайту идеясы туындаған кез болды ма? Шын айтсам, 4 жылдан кейін бізде ковид болды, анау-мынау болды. Мен 4 жылдан кейін бірінші біз алмадым. Мамам папамның бетіндегі әжім болып шығып кетті. Өйткені уақыттың мен ақта жас болғандықтан білмейді ол маған 4 жылдан кейін деген күндерді көріп жүргеннен кейін. Ал барған кезде мен әке шешемнің бетіндегі әжімді көріп кетсе, уақыттың бір орында тұрып тұрмай шыққанын байқадым кәдімгідей. Бізде де такой степен шошып кеттім, шошып все келемін деп. Дүние дүниесімен, ақша ақшасымен, там мечта мечтой, за мечтой барлық нәрсесімен, бірақ шынымен де уақыт өтіп жатыр деп ой келді. Кәдімгідей білмеймін, сол екі ай Қазақстанда жүрген уақытымда кәдімгідей бір жаман бір біртүрлі болып жүрдім. Ал содан кейін уже Америка қайттым. Ол байып кішкене нетіле бастады. Мүмкін ертең тұрмысқа шығып бала шаға болған кезінде қайтуды ойлап, себебі біздің қазақи тәрбие маған бойы үшін айтып американың еркіндіктен қарағанда үшін айтсам. Жүк көлігінің машинисі мамандығы ақшта жақсы табыс әкелетін қызмет түріне жатады. Елдегі көлік инфрақұрылымының дамуы мен осы салаға кіретін кірістің көптігі жүк тасымалдау қызметіне деген сұраныс тарттырған. Штатқа жаңа қоныс аударған шетелдіктер үшін лайықты табыс көзі болғандықтан аталған салада жұмыс істейтін ерлермен қатар нәзік жандылар да көп. Бірінші ресторандардан бастайсың, сосын бетесің, сосын трак, келесі IT, әрі қарай бизнес ашу дегендей. Бізде тұрақ қой, бізде жалпы Америкада жұмыста проблема жоқ дейді. Қандай жұмыс болатын болса да, даже IT болатын болсын, алтай болып кетсін, мен практика даже Google-дан бастасында болады. Ол сенің құлшынысыңа байланысты, қаншалықты жақсы көресің, жақсы оқисың деген да, кез келген мамандықты жібересің сол. Мен қазір айтып жатқан жоқпын, бүйтіп өтіріктен бетін статистикасын деген емес, шынымен оқисың оқу деген қолдан дейді ғой, ана толық құрылымдар. Ал тура сол сияқты, бірақ қана келген кезде бірмен бір қаттықпен шығыптар ойбай деген болған жоқ. Басында өзім көрген кезде трактор болғанын, мен трак деген сияқты. Сосын қараймын, подружкаларым бәрі келіп жатыр, сосын айтады маған, типа, ей, давай деп жақсы ақша тауып жатырмын деп. Ал мен бұрын клининговый компаниям болған, мен уже ол жерде кәдімгідей шаршаған, уже бәрімен жұмыс істеу, бәрімен уже ответственность алу деген амдан болған. Содан кейін содан кейін қыздар айтты, өзіме ешкім саған ештеңе демейді, өзіме маған сондай байып келіп қалды. Мен как раз Нью-Йоркта тұрдым, Лондонда тұрдым, өте шығым штаттарда уже кәдімгідей өзіммен өзім оңашаланатын кез келіп болды. Бірақ как раз бастадым, екі аптада, үш аптада уже TTL-дік уже права болдым. Сосын сразу же жұмысқа шығып кеттім. Бір қиындығы менде қыста шықтым. Мен алдын машина айдағаныма да 3-4 ай болды, сосын сразу трак айдаймын. Мен даже машина мен қыста жүріп көрмегенімде, там уже трак, который прям 40 мың паунд тұратын, кәдімгідей мен 40 мың паунд тек шөп қана тұратын. Ал жалпы 70 мың кәдімгідей трак пен трейлер кәдімгідей паунд тұратын нәрсені айдау, маған шынымен де кәдімгідей қорқынышты болды. Өйткені қорқынышты болғанда сен өзің үшін қорқпайсың. Мен әсіресе өзім үшін қорыққан жоқпын. Просто чуть не то андай нететін болатын болсам, ол адамның өмірінде тура мен шыққан кезде еще тура мен жүрген жерде бір таулы жерде бір адам тұрып алған тормозды жасамай қалады да, аутома машинаны мышып кетеді, білінбай адам қайтыс болады, сондай болады. И мен содан қорқып қаламын кәдімгідей деп. И адамдар обычно еще екі үш апта, даже кейбіреулер екі үш ай
андай екі адам болып жүреді, мен сразу жетісу неге жалғыз кеткен кәдімгі сол жақтары опытым жеткіліксіз болды, сол кішкене маған қорқынышты болды кәдімгі. Жалпы негізі бұл жұмыстың артықшылықтары мен кемшіліктері қандай? Жалпы негізінде кез келген жұмыстың зияны мен пайдасы бар. Өзіміз таңдаймыз, иә. Даже компьютердің өзі, IT-дің өзі, например, отыра берсең көзіңді оқытады ғой. Үйдің алды деген сияқты бір идеальный жұмыс жоқ қой ешқашан, иә. Сондықтан тұрақтың да өзінің минус плюсы бар. Негізі бізге уақыты мен американецтер сақтайды десақ, бізге қатты біреміз негізінде бойынша жоқ. Ал біз просто көп ақша табамыз деп көп жүреміз. Бұдан бірнәрсе нәрсе пайда болады. Мұндай нәрсені көп негізде айта беруге болмайды. Негізінде біз уақытпен жүреміз. Он сағатта көп бір рөл ойнауға болмайды. Бізде кейде болады, одан да кәдімгі көп айдап кетеді уақыттар. Сол кезде уже ұйқың бұзылады, содан басталады уже. Ұйқы бұзылудан басталады. Уақытылы енді кейбір кезде тамақ жасайсың, кейбір кезде ұйықтап алуды жөн көресің, былай қарағанда да әртүрлі жағы бар. Сондықтан бірақ та бүкіл ақшасының көптігі копейкаға кетеді. Жабады кәдімгі, білмеймін, қаншалықты көп жұмыс істесе қаншалықты көп ақша табасың деген нәрсе. Немесе жалпы ұйқы анау мынау өзімнің бір нақты пландарым болса, мысалы мынандай жерге мынандай ақша керек маған, бүйтіп істеп дейтін нақты план болса, естімейді кәдімгі банк деген ең бастағы ақшаны жинап беру керек. Ал бізде көбінесе қанша көп тапқан сайын сонша көп құртамыз ғой. Уже кәдімгідей басында келген кезде 2-3 мың айына жететін болса, уже 10 мың жаз бола бастайды кәдімгідей. Сондайда өзің білмейсің пайда құртса кәдімгідей. Анаған ты знаешь, что прям нормально поводком плесенде, и иногда порой бір есептеу деген нәрсе жоқ болып кете ма, сонда бір нәрсенің арқасында кәдімгі қанақша көбінесе кетіп қалады. Ал жалпы четкий план қойып мынандай 100 000 долларды аламын, 7-8 айды табамын, бүйтіп істеп десем кәдімгідей трамп күшті ақшаны жинап бере алады кәдімгідей. Америкаға барам деушілерге қандай кеңес бересіз? Америкаға келем деушілер. Мен 6 жыл бұрын келдім. Менде келген кезінде жұмыста 10 ай болды. Қазір, мне кажется, жұмыстан кішкене қиынырақ. Бұрынғы сияқты емес, жұмыстан кішкене қиындау. Сондықтан Америка келетін адам бірінші дайындалып түсініп беру керек те. Қайда келе жатыр, неге келе жатыр деген. Келе салғанда кейс бастау керек болады. Бірінші басында 5-6 ай жүру керек болады. Кейс бастайсыз. Басында дайын болатын бір нәрсе ол 2-3 жылсыз Қазақстанға барасыздар. Сол нәрсеге бірінші көндіріп келу керек. Екінші ағылшын дайындап келу керек. Үшінші келген кезде кімде адаптация тезірек болған қаласаңыз, қолыңызда келетін жұмыс болсын. Ер адамдарға көбінесе овербол болуға болады, шаш таразбен айналысуға болады, немесе сантехник анау мынау дейді. Бір базовый жұмыстардың барлығы хотя бір нәрсе қолыңызда жақсы келетін болса, сол нәрсені осы жерде жасауға болады и адаптация ертерек болады да. Келесіз сразу до такой степени бүкіл сферада уже барлық сала уже қойылған кәдімгідей кез келген нәрсені келіп кәдімгідей регистрация жасап өзіңіздің компанияңызды тіркеп уже бастап кете бересіз. Сізге де кәдімгі клиенттер табылады. Осы ұлғаныңыздың қаншалықты мықты көрсетесіз, сервис қаншалықты мықты көрсетесіз, соншалықты қорықша табылады. Ограничение жоқ ешқандай. Енді келдің екен ғой сен кішкене бүйтіп ал сөйтіп ал жоқ. Келе салып кәдімгідей өзіңіздің бизнесіңізбен нормально ақша табуға болады. Күніне 1 000 доллар 2 000 доллар табатын бизнестер бар. Бірақ өзіңіздің қолыңыздан келетін жұмыс болу керек.